Бейнеу Бозой Шымкент газ құбырының Маңғыстау облысындағы бөлігінің де құрылысы аяқталуға жақын. Бұл Қазақстанның оңтүстігін отандық табиғи газбен қамтамасыз етуге бағытталған стратегиялық ірі жоба. Оны табысты іске асыру арқылы көгілдір отынды Қытайға экспорттауға жол ашылады. Еліміздің экономикалық серпінді жобасы жайлы тілшіміз Жазира Әбіл толықтырады. Біз қазір Ақтау қаласынан 640 шақырым жердегі Бейнеу мен Бозойды түйістіретін аумақта тұрмыз. Мұнда қыз-қыз қайнаған жұмыс. Мына сияқты шағын шатырларда құбырлар дәнекерленіп жатыр. Жұмысшылар 10 сағаттап жұмыс істеуде. Сағи Айбол осы құрылыс басталғаннан бері дәнекерлеуші болып жұмысқа орналасқан. Еліміздің маңызды жобасына атсалысып жатқан мақтан тұтады. Сондықтан да асқан жауапкершілікпен тер төгуде. Осы жоба 0-ші километрден бастап осы проектіде жұмыстамыз. Жұмыс өзімізге ұнайды, бәрі жігіттер көңілді, ойдағыдай. Бастысы біздерге арналған ыңғай қалыпты жағдай. Жұмысшыларға қолайлы бәрі. Айлықты уақытында төлейді. Бұл жоба қазір көгілдір отынға тәуелді болып отырған еліміздің оңтүстік аймақтарын газбен қамтамасыз ету мақсатын көздейді. Бейнеу, Бозой, Шымкент газ құбырының жалпы ұзындығы 1,5 мың шақырым. Соның ішінде Маңғыстау мен Ақтөбе аймағынан 311 шақырымы өтеді. Мұнда диаметрі 1067 миллиметр, ұзындығы 23 метр болатын аса берік құбырлар жалғанып жатыр. Бұл құрылысқа 300 техника мен 1000-нан астам адам жұмылдырылған. Жұмысшылар екі ауысыммен тынбай жұмыс істейді. Осы тұрған жерімізде қазір 142 километр аяқтадық. Арғара кетіп барады жатырмыз, жақсы жүріп жатыр. Бәрі сол кестесімен келе жатыр, жұмыс уақытында бітеді деп сенімдеміз. Бұл құбырлар қазіргі уақытта Бейнеу Жезқазған темір жолымен жүріп жатыр. Бұл станциялардан біз машиналарға тиіп осында әкеліп жатырмыз. Іргелі жоба еліміздің экономикасы мен энергия қауіпсіздігі үшін маңызды. Құрылыс аяқталғаннан соң құбырдың газ өткізу қуаты жылына 10 миллиард текше метрге жетеді деген жоспар бар. Жазира Әбіл, Нұрлан Өтегенов, Қазақстан ұлттық арнасы, Маңғыстау облысынан.